Сәлем достар, қалайсыңдар? Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Сәлем достар, қалайсыңдар? Менің атым Ибрагим, мен 4 жастамын. 1 жастағы балалар 10-15 сөзді, 2 жастағы балалар 300-дей сөзді, 3 жастағы балалар еркін, анық сөйлей алуы қажет. Біздің Ибрахимнің өзі 2 жастан асқанда анық еркін сөйлей бастады. Қазіргі таңда қоғамда тілі мүкіс балалар, тілдері жай шығып жатырған балалардың саны өте көп. Балалардың дамуы әртүрлі, дегенмен ата-ана баланың тілінің шығуы үшін ата-ана жұмыс жасауы қажет. Бізде қазір мама екеуміз ойнаймыз, ересе кеттік. Баланы сөйлететін 3 ойынмен қазір сіздерді таныстырамын. Бірінші ойын майшамды үрлеп үйрету. Екінші ойын доп арқылы ойналатын ойын. Үшінші ойын макарондармен араласқан ойыншықтар жиынтығын жинау. Ибрахим, мына майшамды былай сөндіруіміз керек. Деп, да? Екінші ойынымыз допты 2 алақанмен айналдыру керек. Міне, осылай, да? Содан кейін допты әр саусағымызбен ұстауымыз керек, міне. Әр саусақпен ұстау керек. Да? Ал, істе. Айналдыр. Жоқ, айналдыра бер. Аха. Енді әр саусағымызбен ұстауымыз керек. Әр саусақпен ұста. Былай, мына бәрін жібересің. Аха, о. Келесі саусақпен. Келесі саусақпен. Енді мыналарды жібересің де, мына саусақпен ұстайсың. Мыналарды жібересің. Міне, әр саусақпен қара, міне былай. Мына ашасың. Әр саусақпен былай ашасың. Былай. Былай. Балаға допты жоғарыға лақтыруды және тосып алуды үйретуіміз керек. Міне, Ибрахим, былай лақтырасың, тосып аласың. Сен лақтырсаң, мен ұстап аламын ғой. Сен лақтырсаң, сосын мен ұстап аламын. Мен лақтырып отырмын, өзің тосып алу керексің. Былай лақтырасың, тосып аласың. Ал, жаса. Аспанға лақтыр, жоғарыға. Осылай ма? Сен ұстап алады, түсіп. Үшінші ойынымыз кез келген макарондармен ұсақ ойыншықтарды, ұсақ заттарды араластырамыз. Осыны бала тауып алып, не нәрсе екенін айтуы керек. Яғни баланың жасына байланысты ұсақ ойыншықтар немесе ұсақ заттарды алуға болады. Бұл жерде ескеретін жайт, ұсақ ойыншықтарды балалар аузына салып алмауын қадағалауымыз керек. Қазір сен мынаның ішінен ойыншықтарды, ұсақ заттарды тауып алып, не нәрсе екенін айтуың керек. Жақсы ма? Иә. Бұл не? Ешкі. Бұл ешкі. Келесі. Бұл не? Құс. Бұл құстар. Келесі. Бұл не? Машина. Бұл машина. Келесі. Бұл не? Кілт. Бұл кілт. Келесі. Бұл не? Жабыстыратын. Жабыстыратын. Қайда жабыстыратын? Холодильникке жабыстыратын да, магнит. Бұл не? Жіп. Бұл жіп. Бұл не? Гүл. Бұл гүл. Бұл не? İğne. Ілгек. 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 Келесі. Динозавр. Динозавр міне кішкентай. Бұл не? Қақпақ. Қақпақ. Şimdi bak. Бұл не? Батарейка. Батарейка. Болған сияқты да? Болды. Барлықтарыңызға көп-көп рахмет. Менің каналыма тіркеліп, видеоға лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Пайдаларыңызға жарасын. Достар, я Сау, пока. Пока.